Қазтуғанның Еділ дейтін жыры. Бұл жырдан біздің алатын тағылымыз сол, біздің бабаларымыз қай уақытта мықты болды. Бірлігі тас түйін болған кезде, би жалғыз болған кезде, ауыз бірлік бір жеңінен қол бір жағадан бас шығарған кезде мықты болдық. Би екеуі дау төртеу болған кезде, біздің алауымыз күшейген кезде ел ыдырады, ел айырылған болды. Ноғаймен қазақ айырылды. Сол кезеңдерде өмір сүрген Қазтуған жырау Еділді тастап кетіп бара жатқан кезде жылайтын жыры бар. Сол Еділді айтып берейін. Алаңда алаң, алаң жұрт, ағалауырдам қонған жұрт. Атамыз біздің сүйеніш, күйеуде болып барған жұрт. Анамыз біздің бос туған, келінде болып өскен жұрт. Қайранда менің Еділім, қайранда менің Еділім. Қарға бойлы Қазтуған, қарға бойлы Қазтуған, батырда болып туған жұрт. Кіндігімдай кескеді жұрт, кір қоңымдай жуған жұрт. Қарағай садақ будырып, қылшаным доқай толтырып, жанға да сақтау болған жұрт. Қайранда менің Еділім, қайранда менің Еділім. Салпын шаған ауш өзен, салып ал ордам қонған жер. Жатып қалып бір тоқты жайылып мың қой болған жер. Жабағылау жастайла, жардай бір атан болған жер. Жары менен сай етең, жарлысы мен бай етең, жабысы мен тай етең. Бұтта шығып заудай, бұсазаны тоқтыдай, бақасы қойдай шулаған, балығы тайдай тулаған. Шырмауығы жылауы, шөккен түйе таптырмас, суда ойнаған балығай, көлге жылқы жаптырмас. Қайранда менің Еділім, мен салмадым, сен салдың. Қайырлы болсын сіздерге, бізден бір қалған Еділ жұрт. Қайранда менің Еділім, мен салмадым, сен салдың. Мен салмадым, сен салдың. Қайырлы болсын сіздерге, бізден бір қалған Еділ жұрт. Қайранда менің Еділім.